Видеода біз влог түсіретін боламыз. Санжар! Қалай алдыңдар? Кім салды? Мен ғой, Данида тиісіп. Жаңа аяғы тиіп кіріп тастады ғой, бес болды. Бесінші ас тең болды. Ә, бүгін 2-1 есебімен ғана ұтып қалдық. Тіпті аяғым бір деп. Ах, дедім. Басалым. Мен тұрдым да, свободно өзім тебіндім. Ерасыл шығып тұр. Ойлап тұрдым, Ерасыл, Ерасыл. Тұрдым да, тие салғым ғой, Дани көтеріп Иә. шығып. Дани айналып барып кіреді ғой деп еттім. Йо, бүгін ғой, қарашы. Қара, менде шанс болды да, сосын мынама тиеді да, сосын бір бала пустой барды. Бүйтіп тез жіберген ғой, сала алмай қалып пустой барды. Шоқан Ерсұлтан дегенші. Сосын барып, Нака тастай. е, ол бірақ тағы бір гол салған. Биік аяқ созып маған Келесі ғой. апта біздің өткен жарыс қой. Е, бізде жарыс болады. Енді келесі апта үлкендердің. Қырғауылдықлар қарсы, е, алтын, е, асты не темір бутсымен быш кетті да, аяғым бір деп, айбай, а болған соң өзім тебемін дедім да, теуіп Даниді көтере салғанмын ғой, айналып барып девяткамен кіреді ғой. Мә, күшті гол салған шығарсың. Ә, бір ретте мен ғой, ә. Қарашы, маған көтереді да, мына аяғыма тиіп кеткен ғой, гол кіріп кеткен ғой мына аяғыма. Ана жаққа ма, жатыр ма, аяққа тақ. Иә, сол жаққа тиіп кете ма. Сосын барып бір рет қоя бір бала, Бексұлтан деген бала бар да, біз Иә. көшеде ше. Сосын мен чаптап қалды да, бетіме тиді де, гол кіріп кете ма. Иә, сондай сондай күшті болған. Ол 2017 болған, 2017-де ең керемет жыл болды, бірақ осы жылы рекорд жасадым біздің ойын футболда. И то біз көшемізге рекорд жасап қойдым. Қандай екен деймін ба, көп гол салдым. 10 ба, сондай гол салдым бір күнде, бір матчта. О, Қақпашы әлсіз болған ғой сенікі. бля, Санчо кіріп кетті ғой. Е, білесің ба, Санчо тұрады да жаңа ше. Иә. Е, тұрады да Санчо. Пенальти тебейінші дейді. Тия, теппе, теппей ақ қойшы дейді. Мен тұрдым да, Сен төрт әдесің ба, атасың ба? Әмі? Е, че там, ничья құтты болсын. Е, төрт бірші. Кетті. Бөлініп кетті. Е, бір ұпай құтты болсын. Төрт әке. Төрт әке кім? По-братски ма? Е, по-братански. Төрт әке. Сол оны берсеші. Е, төрт әке. Ұлдар көп күшті ма, қыздар ма? А? Сенде бөлді ма? Ұлдар көп барды ма төрт әке? А, жоқ, қыздар көп бар. Жоқ, қыздар көп барған жоқ, ұлдар көп бар. Төрт аға. Аға болып кетті ғой. Бүгін де ұлдар Ә, сені ғана танимын да төрттерден, сені, Мейіржанды, сосын мына Бексұлтан, осы көршіміз ғой. Танитын бәрін. Е, Айнар танисың ба, е, Ерасылды? Танимын ғой. Сосын ана кішкентай Ерасыл үшті бітіріп үшке көшкен. Танимын. Кеше алдында тиісіп қалды ғой сол Ерасыл. Қай Ерасыл? Ана ағы Ерасыл деген магазиндегі ше. Е. Сол тесіп қалды ғой. Қазір мен бүйтіп қалғанмын ғой. Гол кіріп кете ма. Сосын барып аяғым созып қалғанмын ғой. Пырмен салып кеткенсің ғой. Аяғым созып қалғанмын да. Мен де пырымен саламын ғой. Ана кім бар ғой, Бензема салған еді ғой. Мынау ше, күшке жынды кетеді пырымен. Алда Бензема Пырымен салған. теуіп қалғанмын ғой. Алда Бензема салған деді, солай солай салған алсың ғой. Е, а, біріншісінде бестен ойнап жатқанбыз ғой. Иә. Теуіп қалғанмын ғой. Сөйтіп қайтарып та. Ой, нахуй. Бестеден Амсана деген бала болды ма? Болмады ма? Алда бес бас просто. Бес басқа. Мына сен жетілерін ойнасың, тез ұтыласың да. Тақ деп бір тептім да, Сенде- тастады да, қайтадан бір деп Сенде деревянный чипыр. Короче, айтайыншы, сендер жетілермен ойнасаңдар, тесілесіңдер. Шығамыз. Бә, алып кетеміз ғой. Мә, біздің сыныпта ойнасаң, тесілесіңдер точно. Алып кетеміз. Жандос бар, не қыл дейсің? Жандостың, Жандостың кісі өтіп жүрген Елдос адам. бар. Елдостың. Әділ бар. Әділдің кісі. Димаш бар. Димаш көшіп кеткен тау ғой. А? Көшіп кеткен адамды айтпашы. Келді көшіп кеткен адам. Кетемін, юбканы түсіп кетемін. Мен Жандостың кісін қалай өтіп жүрмін. Ә, алда біздің сыныпта бала бар. Өтіп кетті ғой. Береш, бір айтамын. Ана бар ғой, біздің сыныпта балалар бар, ұлдар бар ғой, соның қыздар юбкасын бүйте ма. Көтере, көтере ма. Мынау да сөйткен. Ой, ондай жаман өткен. Ә, бұрында сөйтетін едіңдер ғой. Йо, Бә, бек, иә, екенсің. сол ғой. А, бедный тот. Мен қайта екі, үш, төрт рет ашқан ғой. Елдос десе 10, 15 рет ашқан. Әділ айтсын. 500 ашқан. Сол ғой. Апайға айтса да ұлдар қайтпайды. Мә, сосын барып. Біздің ұлдар Сендер қайтпай ғой. кесірінен ұлдардың бәрі замечание жасады ғой сол кезде. Қандай? Қараш, істемеген ұлдар бар ғой, мысалы, Мақсат деген неше? Иә. Соған замечание жасаған общий ұлдарға. Бәлә. Мына бекте дауып екен дос, ә? Соның кесірінен ғой. Замечание жасаған бізге. Сосын мына біледі ғой. Бір ашатын болсаң да 100 000 әрқайсысынан төлейсің деген екен. Бірақ ашпа, бүкілі ашпайтын болып қалды ғой. Сол. Біз өйтіп наказать еттік. А Тәңірберген қарашы, Ерсұлтанның бір жаман жері. Солға, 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 солға дей береді. Әбек. Мә солға деген ғой, сөздің басқа ештеңе емес. Велик болғанда великпен кеттім. Мына қойшы, велик айтпай ақ қойшы маған. Неге? Велик жайлы ештеңе айтпашы. Сенде скейтборд болғанда, иә? А, скейтборд болған. Менде велик, сенде скейтборд. Күшті болатын еді, иә? Иә. Мен мектепке бірінші жетіп аламын да сен күтіп тұрамын. Достар, скейтборд па? Ойласа, бүйтем бар қарай. 46 баласы тұрады да. Бүйтеді ғой. Бүйтеді ғой. Екеуі бірге бүйтеді да. Тұрамын да. Екі енді екі бір вратарь, біреуі атакающий ғой. Екеуі бүйтіп бүйтіп қалса, ортасынан тақ деп тигізіп өтіп кеткен ғой. Гол ғой. Ә, бұрында бізде 2017 жылы сендер көшіп келмеген кезде ғой, иә, иә. Неге? Қонақта боламыз. Иә, Райымбекке көшіп келмегенде ғой, иә. Иә. Мә, күшті ойын болатын, иә, Бек? Футбол. Күнде футбол, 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 футбол. Бізде де футбол, футбол ғой. Мына неде? 2017-те көшіп кетті ғой, 2016. Қосың ба? 2017-те Әділ көшіп кетті. 2010 Мен 2017-ні айтып жатырмын ғой. Біз енді ғана 2017 Сен чё? Көшіп кеткен ол. 2017-нің жазында. Ортасында ғой. Да мен туған күнім болмай жаз. Макс шығарамын. Е, е, Мақсат! Қоңырау болды, кеттік. Е, қоңырау болды, жүріңдер десең. Шақырма, басталыпты. Нұрлан! Макс қалай? Вообще. Беки! Достар, велик па или скейтборд па? Да, Нұрлан деп қалсам. Мен Нұрлан деп қалсам. Жай, әлішке жетіп алайық. Сыныптасынан күтеміз. Олар мектепте шығады. Не үшін келмедің? А? Не үшін келмей жүрдің? Ой. Қайсы? Басыңдаршы. Қанша процент? Білмеймін. 64. Tamam ма? Tamam. Haber. Salon 2 жүреді ол. Салон деді ол. Аяулы Мадина ғой деймін. Жансая. Артынан, по-моему, Жансая. Елдос кетсін. Қайсысы? Келсесің. Елдос басқа біреумен звондайды ғой қазір. Жоқ. Енді білмеймін ғой. Достар, екінші видеоны сосын түсіремін. Сау болыңыздар.